өңірімізде 8 мыңнан астам адам қуғын сүргінге ұшырады. 40%-дан астамы қазақ ұлтының өкілдері. Дәлірек айтсақ, Ақтөбе қаласынан 1360, Шалқардан 555, Темірден 388, Ойылдан 260, Ырғыз ауданынан 236 адам осы жүйенің құрбаны болды. Бұл тізімді әрмен қарай жалғастыра беруге болады. Ату жазасына кесілгендерін саны 2000-нан асып жығылады. Бұрау сөзбен айтқанда, қазақ интеллигенциясы осы жүйеде түгелге жуық құрып кетті. Сол жазықсыз құрбан болғандардың бірі Базарғали Қонақовтың атасы Төлмағамбет молда. Өз заманында мешіт ұстап, медреседе бала оқытқан діндар кісі болған. Төлмағамбет ақсақалға небары үш-ақ күннің ішінде үкім шығып атылған. Сол кездерде енді 37 жыл ғой. Сол кездерде біреулердің айтуы бойынша жаңа бұл молдаларды дінді тазарту арқылы шығар деп ойлаймын. Сол біздің атамызда ұсталып кеткен. Ұсталып кетіп осы Ақтөбеде ол уақытта Жұрын ауданы болған. Жұрын ауданында келіп сол алып кеткеннен кейін сол кеткеннен мол кеткен ғой. Артынан сол балалары менің әкем бар әлім деген және Құлтас деген баласы іздеу салып мынан келіп архивтен көтергенде бараяғы үш күннің ішінде осы жерге алып келіп атылған екен. Шараға қатысқан облыс басшысы Оңдасын Оразалин сол кездегі солақай саясаттың кесірінен қаза болғандар өз жұртына адал болғанын, енді солардың аманатын жалғастыру бізге артылған зор жауапкершілік екенін атап өтті. Тарих өткеннің ауыр сабақтарын сараптай отырып, адамзаттың бүгінгі мен болашақтағы тарихындағы осындай зұлматты болдырмауды міндеттейді. Осындай жабалан көріп, зұлматқа ұшыраған арыстарымызды еске ала отырып, олардың ерліктеріне бас июіміз керек. Олар өз миссиясына адал болды. Енді мұндай жағдай қайталанбас үшін біз қолдан келгенше дейін барлық мүмкіндіктерімізді дұрыс пайдалануымыз керек. Жиналғандар ел басына күн туған зұлмат жылдары жазықсыз қудаланып, құрбан болған ата бабаларын бір минут үнсіз тұрып еске алып Құран бағыштады. Түрлі фитнадан, алауыздықтан Раббым дүрдаразықтан біздің елімізді сақтай көр. 1925 жылы Голощекин Қазақстанда кіші қазан революциясын жасау керек деген теріс қорытындыға келіп, республикада репрессиялық шаралар жүргізе бастайды. Ол ең алдымен зиялыларға ауысалды. 1930 жылдары Кеңес одағының құрамында болған Қазақстанда 103 мың адам қуғын сүргінге ұшыраған және 25 мың адам ату жазасына кесілген. Біздің ендігі мақсатымыз Түйетөбедегі тағдырларды тасада қалдырмау керек дейді мамандар. Біз Ақтөбенің Түйетөбенің басында тұрмыз ғой, айналасы шұңқырлар, қаншама мың адамдар жерленген бір алла біледі, турасын айтқанда. Біз қазір жүздеген адамдардың ғана жалпылама нобайлап біліп отырмыз. Сондай бірде бір құрбан болған бірде бір адам біздің санамыздан тыс қалмау керек. Ал енді геноцид деген сөздің өзіне тікелей жабысып алып, жарайды, біз оны кінәлісі білеміз, ол сталинизм. Большевиктік саясат сол кезде. Біз жазғырамыз, оны айыптаймыз. Фашизм қалай, оны да солай айыптаймыз. Соған байланысты сол сталиндік басқару жүйесін еске түсіретін элементтерді титтей деп болса да біздің өмірімізді көрсетпеу керек. Қандай ситуацияда болса да. Міне осыған біздің мемлекеттік ұйымдар қатты жауап беру керек. Түйетөбе деп халық қай заманнан бастап атағаны белгісіз. 90 жылдары қазба жұмыстары кезінде адам сүйектері мен тапанша оқтары табылған. Білетіндердің сөзінше төбе басында 1500 адам атылған. Жазықсыз боздақтардың сүйектері кейін қайта жерленіп 1997 жылы ескерткіш орнатылды. Азамат Әбілқайыр, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.